істесем екен? Қап. Көнсем екен, әлде көнбесем екен? Көнбесем жаман атқа қалам ғой. Қайтқан қыз жаман деген секілді. Көнсем өзімнің өмірімді, өзгенің өмірін құртам ғой. Қап, не істесем екен? Қашып кетсем екен? Неге сұрамай алып қашып кетеді? Мен мүлдем танымаймын ол жігітті, мен мүлдем сүймеймін ғой. Жоқ, әлде көнсем екен? Көнсем біреудің де, өзім де өмірімді құртамын ғой. Ал егер кетсем, қайтқан қызы жаман деп менің әжем ұрсады. Бұл көрініс қойылым болып көрінгенімен, шынайы өмірде мұндай жағдайлар жиі кездеседі. Сіз алып қашуға қалай қарайсыз? Дұрыс па, жоқ әлде бұрыс па? Бүгінгі бағдарлама дәл осы тақырыпқа арналады. Яғни біздің тақырып қыз алып қашу, дәстүр ме әлде үрдіс пе? Арамызда ол қазір осы тақырыпқа жауап беретін қонақтарымыз келеді. Армысыздар, құрметті көрермен қауым, тікелей эфирде шаңырақ бағдарламасы. Және біздің бүгінгі тақырып қызды алып қашу дұрыс па, жоқ әлде бұрыс па? Сіздермен болатын мен Жұлдыз. Ойларыңызды ортаға салып, пікірлеріңізді білдірсеңіздер әбден болады. Ол үшін 75-71-32 байланыс нөміріне хабарласуларыңызға болады. Астана қаласының коды 71-72 және де әлеуметтік желідегі Instagram, Facebook, ВКонтактедегі парақшаларымызға пікір қалдырып, сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Ал мен алғашқы қонағымызды таныстырайын, Айнұр ханым. Айнұр ханым, төрлетіңіз. Қош келдіңіз біздің студиямызға. Тұрсаңыз болады осында. Қош келдіңіз. Саламатсыздар. Біздің тақырыпқа байланысты қыз алып қашуға қарсысыз ба? Жоқ әлде қолдайсыз ба? Негізінде қарсымын. Өйткені қыз біріншіден өзінің еркімен бармайды. Екіншіден бізде қазақта айтып атады салт дәстүр деп, бірақ мен келіспеймін. Қыздың келісімінсіз ешқандай да алып қашу болмаса, қызға айтпай басып алып кету деген нәрселерге тікелей қарсымын. Себебі ол өзімнің басымнан өткен. Басыңыздан өтті ғой. Демек сізді алып қашып кетті. Иә. Осыған кішкене тоқтала кетейік. Сіз келіспедіңіз бе? Жалпы келіскен жоқпын. Келіспегеннен кейін сондай бір кішкене қақтығыстар болды. Ол жігітті танитын дедіңіз? Танитынмын. Танимын, араласам, бірақ досы ретінде ме, жоқ әлде сезімін білдіріп пе еді ол жігіт сізге? Не үшін келіспедіңіз? Сезімін бастап кезде білдіріп жүретін, бірақ мен қатты мән бермеген болатынмын. Содан кейін белгісіз бір себептермен басып алып қашып кетті. Одан кейін мен көнген жоқпын. Енді өзімнің қалауымсыз барғаннан кейін, сондықтан мен қайтадан қайтып келуге тура келдім. Енді сізді түсіріп алды, басыңызға орамалды салды, үйге кіргізді ғой. Ондай сәттер болды? Болды, иә. Бірақ енді... Жасыңыз неше еді? Ол уақытта жасым 19-да еді. 19-да еді. Үйге кірдіңіз ақыры? Көндірді ма, әжелер көндірді ма, жеңгелері көндірді ма? Кім көндірді? Барғаннан кейін бәрібір де үлкен кісілер араласады ғой. Апаларды, әжелерді, жеңгелерді, білмеймін, барлығы кеп жабылған кезде мен ол кезде қатты ашу үстінде болдым да. Сондықтан қатты мән берген жоқпын ешқайсысына. Сөзін тыңдамадыңыз? Тыңдаған жоқпын, иә. Содан барып отырдым кішкене, одан кейін жыладыңыз. Енді әрине жылады. Телефоныңызбен анаңызға, ағаңызға? Ұялы телефонды олар өздері алып қойды негізінде. Алып қойды? Алып қойды. Күштеп алып қойды ма? Бермесеңіз болатын? Жоқ, андай. Сол бір қарбаласып отқан сәттерде білмеймін қалай алып қойғанын, әйтеуір соткім жоқ қалтамда. Ұялы телефоным жоқ. Сондықтан не істерімді білмей қалдым. Былай жылап, былай жылап, айқай шумен көнбей. Сосын қуғыншылар келді. Келгеннен кейін сол қайтып кеттім сонымен. Қуғыншылар, айттыңыз ғой өзіңіздің жаңағы туысқандарыңызға, мен қалмаймын, көнбеймін деп. Иә, мен көнбеймін деп айттым. Бірақ енді кішкене айтты, ойлан, енді сен аттап қойдың босағаны, қазақта болмайды босаға аттап қойғаннан кейін деп. Бірақ енді
менің жүрегімнің қалауы емес екенін түсіндім сол уақытта. Мен тұра алмайтынымды сездім. Не себептен ол жігіттің сізге тұра әлпетін ұнамайтын ба еді, жоғалды тұрмыстық жағдайын ұнамайтын ба еді? Жоқ. Не дегенмен де үйренісіп кетемін, жақсы көріп кетемін деп ойлаған жоқсыз ба? Ойладым, жоқ ол жағын ойладым, бірақ ол кісі менің алдымда отбасылы болған. Сізге дейін? Иә. Отбасы болды. Содан қорықтыңыз ғой. Мені де тастап кетеді деген ойым болды ма? Одан қорыққанда ол да бар, бірақ көбінесе өзім ондай ешқандай сезім ештеңе болған жоқ, мен ұнатқан жоқпын өйткені ол кісі. Енді айтып жатады ғой, қыз жігіт сүйген алады, қыз сүйген қалады деп. Енді қазір жасыңыз нешеде? Енді алып қашып кетіп жатса? Қазір жасым 22-де. Жоқ, қазір алып қашпайды, бірақ сөйлесіп жүрген. Жоқ, деген менде алып қашып кетіп жатса, сіз көнесіз бе осы жолы? Қазір жоқ, көнбеймін. Қазір жігітіңіз бар? Иә, мүлде қарсымын алып қашу деген нәрсеге. Қазірден енді жігітіңізге алдын ала айтып жүрген шығарсыз, алып қашпау керек, мен алдымнан өтіп. Иә, айттым, сырға салып, ата-анаммен келісіп, солай алып кетуге. Келсем, ал былай басып алып қашуға мен тікелей қарсымын. Құрбыларыңыздың арасында болған жоқ па осындай жағдайлар? Құрбыларым арасында осындай бір екі жағдай болған. Олар да сәтсіз аяқталған. Олар кәдімгідей бір екі жыл тұрып, келісті ғой. Келіскенде енді басып алып қашып кетті ғой, келісімсіз. Бірақ енді тұрды отбасымен. Алып қашып кеткеннен кейін құрбыларыңыз келісіп қалды. Қалды, иә, қалды сол жақта. Бір жыл, екі жыл әрі кетсе, сол уақыт аралығында олар айырылысып үлгерді. Ортада бала бар. Біреуісінде бар, біреуісінде жоқ деген сияқты. Сіз енді сол құрбыларыңызға қарап, сізде құрман болғым келмейді деген ойыңыз қалыптасқан, иә? Рахмет, Айнұр ханым. Құрметті көрермендер, бүгінгі тақырыпқа байланысты қосатын ойларыңыз болып жатса, айтатын пікірлеріңіз болып жатса, онда хабарласыңыздар. Біздің нөмір көрсетілген экранда. Айнұр ханым, енді бір оқиғаны білемін, мен осылай алқашта бір-бірін танымайды. Тек қана жігіт таниды, сырттай. Қашық болып жүрген, ал қыз болса, ол жігітті танымайды. Дегенмен де олар алып қашып кеткен екен, жаңағы қыз көніп қалып қалды. Қалып қалып, сонда бақытты өмір сүріп кетті. Сіз осындай нелерге көз қарасыңыз қандай? Бақытты болып жатқан отбасыларын көріп жүрсіз бе? Бар шығар, бірақ қалай айтсам болады? Кейбіреулері ата-анасының абыройын ойлауы мүмкін. Кейбіреулері енді амалсыздан қалуы мүмкін. Білмеймін енді, мен қазіргі заманда, қазіргі кезде олай кішкене қате сияқты. Сіз жаңа айтып кеттіңіз, артынан қуғыншылар келді. Сонда қуғыншылардың өзіңіздің туыстарыңыздың өзі айтып отыр. Аттауға болмайды, бұл табалдырықта тақтағаннан кейін қалуы керек қыз деп. Демек сіз ол өзіңіздің туыстарыңызға қарсы шығып тұрсыз ғой. Қарсы шыққанда менің таңдауым болды. Маған айтты, сен таңда не кетесің, не қаласың деп айтты. Мен кетем дедім. Себебі мен ол отбасыда қалғанмен өзімді бақытсыз болатынымды сенімді болдым. Ол сол уақыттарда. Үйге келгеннен кейін анаңыздың алғашқы естіген сөзіңіз есіңізде ме? Енді үйге келгеннен кейін кішкене енді болады, көзқарастар сәл-сәл өзгереді, бірақ бәрібір анам мені қолдайды. Өйткені мен ғой қиналатын екі ортада. Мен қиналам, өзім қиналатын болғандықтан шешімді өзім қабылдадым сол уақытта. Өкінбеймін ешқандай да. Сол кезден кейін сіз өзіңіз қанша уақыт өз өзіңізге келе алмай жүрдіңіз? Сол жағдайдан кейін? Ондай қалған жоқ. Бір үш ай шығар. Үш ай или екі ай. Қорқыныш сезім болған жоқ па? Далаға шыққан кезде бір кез келген жігітті көрген кезіңізде, көлікті көрген кезіңізде алдымнан шығып қалмас па екен деп? Енді ондай сезімдер кішкене болады негізінде. Қорқақтап біреу кеп алып кететін сияқты болып тұрады. Бірақ енді оның бәрі уақыт өте келе ұмытылатын заттар ол. Ұмытылады. Ұмытылып кетесіз ғой. Ол жігітпен қаз хабарласпайсыз? Жоқ. Неге хабарласпаймын білмеймін, тіпті қай жерде жүр, қайықта ол қызықта емес. Сізді алып қашып кеткеннен кейін қатты ренжіп қалған болып тұрсыз ғой. Өзіңізді көріктісіз. Енді қазір кездесіп жүрген жігітім бар деп жатсыз. Ал жақсы тұрмысы бар, жағдайы жақсы. Сіз танымайсыз. Алып қашып кетіп жатса сондай жігіт.
аласыз ба? Тұрмыс жағдайына қарап. Тұрмыс жағдайы болғанда қазір көп қыздар солай қарайды ғой. Бірақ шын мәніне келетін болсам, адамның ішкі жүрегі сияқты. Өйткені мені алдыңға алып қашқан болады, тура сондай болатын. Жағдайы жақсы, жұмысы бар, әп-әдемі, бірақ мінез, адамның ішкі жүрегі мен мінезі. Түсіністігімен жан дүниесі ғой, жақын келетін. Енді ол меніме сәйкес келмейді мінез ешқандай да. Сондықтан мен ойлаймын, олай емес, адамның өзімен араласа келе, ол ақылды болса, бастысы иманды болса, сондай болса. Жақсы, Айнұр ханым, рахмет. Құрметті көрермендер, біздің арнамыздан алыстамаңыздар, біз шағын жарнамаға үзілеміз. Өткен ғасырдың көңілде қалған керемет комедиялық фильм барлығыңыздың естеріңізде болар. Иә, әйгілі Кавказдық алып қашу фильмі. Бұл фильмдегі кейбір кадрлар қазақ халқының өмірінде орын алып жатады. Айтулы фильмді өмірлік жарын алып қашып үйленген қарияның оқиғасымен сабақтастырып көрсек. Сөйлестік, таныстық, жүрдік, сезім болды. Айттым осындай, мен үйленейін деп жатырмын, олар қуанып кетті. Біреу таксиге не қалатын болды. Біреу жаңағы тағдай тұр, әрқайсы өзінше жаңағы нелерін, көмектерін, тосқа көмектерін көрсетеміз деп. Шымен келмір екі шықыз жолда сырым болды. Тойладық алдын ала, қызды алып ашпай тұрып. Апам бар еді, жиен апам. Сол жеземіздің сәл мінезі бар, менде де азап не бар еді, сол екеуміз келісін кіреме жүргенбіз. Сосын ойладым, мен сол жаққа апарайыншы енді. Сол жаққа бардық, мына машина жаңағы таксимен. Жаңа Темірланнан, мен Темірлан тұрғам ба, сөйтіп сол, неге шықылау қорғанға бардық түнде, есікті әрең аштық балдары, ашты бірақ, сөйтсек жағы апамыз жоқ. Жеземнің жақын бауырлары қайтыс болып, көкелері Түркістанға кетіпті апамыз. Ана кісі сол жағы күйікке басқан айтар, өлесі арақты шып, мағыз болып жатыр екен, ештеңен білмейді. Сонымен балдары жас. Сонымен ол ой, онша іске аспады, ана күтіп алатын, не алатын, ештеңке мүмкіндік жоқ. Сон қайтадан ауыл қайдасын деп, содан мен Қызылқабірде тұрғын, әке шешем тұрады. Сон тарттық қой елге қарай. Сөйтіп келіп түннің бұрағына келдік қой. Атамыз алып қашу операциясына жақсылап дайындалған екен. Ал келесі келетін қонақтарымыздың алып қашу оқиғасы қалай болды екен, оны өздерінен сұрап білеміз. Студияда Ләззат Сәкен қызы, Мырза Әбжанов, Күлбан Әбжанова. Қонақтарымыз, қош келдіңіздер. Қош келдік. Сәлеметсіздер ме? Қош келдік. Жағасыңыздар. Алла. Сәлеметсіздер, қалың жақсы ма балам? Аман есенсіз бе? Аман есенсіз бе? Алла де. Мырза, енді отбасын құрғандарыңызға неше жыл болып қалды? Енді 28. 28. Аха, 28 жыл. Біздің енді тақырыпқа байланысты алып қашу операциясы. Сіздің оқиғаларыңыз қандай болды? Енді оқиғамыз болды. Мен айтқан уақытта қалай айтушы еді. Өзім жұмыс жайрем деген жерде жұмыс істейтін. Әскерліктен келгеннен кейін. Содан жаспыз ғой енді. Бала кезде. Бабушка. Неше едіңіз ол кезде? 21-деміз ғой енді. 28 жыл болады биыл. 90-шы жылы да қосылдық. Содан бір ауылға тойға неге келеміз ғой енді. Тойлап. Неге жиі келіп тұрады? Келіп үйге демалып жатсам таңертеңде бабушка қасымда отыр, оянсам. Ойбай апа, не болды, бір нәрсе оқып қалды ма деймін. Жоқ, ештеңе болған жоқ деді. Ал мен айтқан тілімді аласың ба деді. Сосын қашан алмадым сіздің тілді? Аламын. Алсаң еще осындай бір бала көріп келдім. Сол баланы маған әкеп бер, келін қып. Жақсы дедім. Айтсаңыз болды. Содан бір уақыттардың ішінде енді жаңа кездесіп дегендей не болған жоқ. Ләзіпті танымаймын да, көрмеген адам.
Тек қана әже көрді. Әже көрді. Әже мен көрдім. Енді көргенде осы сөз айтсын енді. Көргенде бір қайынсіңілім үйіне қонаққа бардым, барсам магнитофон ойнап тұр екен. Бозторғайды айтып жатыр екен. Сосын соны тыңдап біраз отырдым. Содан кейін ойбай, мына бір қыз жақсы бала екен өзі. Өзі осы бір баланы мырзама ән шығып алып берсем қайтеді. Деп сол үйде баяғы қалжақ сөзбенен отырып қасымызда құдашамыз бар, сөйтіп әңгімелесіп отырдық. Содан жаңағы жерде жарайды, не болса да көрейін енді. Осы баланы бір өзі жақсы бала екен, жақсы айтады екен өлеңді деп жаңағы үйден мәзіп сәрем болып сөйтіп шықтық бәріміз. Мырза қалып бері көрді жақсы бала екен деп. Содан құдай үйге келсем балам үйде жатыр екен. Сосын қасына келіп отырып, ай балам қалың жақсы маман ба, ал енді мен саған бір жақсы қыз тауып келдім, сен өзің сол жақта жүрсің ғой. Осындай, осындай, Сәкен деген жігіттің бір қызы бар екен, 5-6 ұлы бар екен, алтағаның ортасында жалғыз қыз екен мынау. Ал енді со баланы мекен жайға дейін беріпсіз ғой. Оның алдында тәте тойда көріпсіз мені. Иә, тойда да көрдім. Иә, тойда да көрдім. Даусыңызға таңсандым ғой. Мырза, осы баланы сен танисың ба, көрдің ба? Жоқ, көргім жоқ. Бір жерлерден көрдім ба, білмеймін деп сөйледі. Жарайды, енді мен көрдім. Сен со баланы маған келін қылып әкеп берсең, қандай жақсы болады деп сөйледім. Өзінің алты ағасы бар екен. Бір үйдің жалғыз қызы екен. Деп арада қанша сүгіретін айттым ғой. Уақыт салып алып келдіңіз. Арасында көп кеткен жоқ, а? Көп кеткен жоқ. Бір жарым айдай ғана. Жасқыз ғой енді. Айтса болды. Бір ай, как раз қар еріп, күтемде қар кетіп жатқан уақыт қой. Керемет. Сосын айттым ғой, одан кейін оның ағалары естіді бұл сөзді. Ағалары естіді. Сосын сөйтіп жүргенде бұл балаға қалай долай сөйлесу керек болды. Ақыр есебін тапты бұл бала өзі. Жолдастарыменен бірге жүріп, сөйтіп жүріп, өздері бір күні алып келді баланы. Ләззат ханымнан өзінен сұрасам, қалай таныстыңыздар? Бір несіне, бала бекен айтып отыр ма? Айта беріңіз. Бір Сабыржан деген жолдасым бар, Қазбек деген бар. Сол енді жолдастарым қолдарынан келмеді маған әкеп түсіруге Ләззатты. Сосын кейін намыстанымда өзім шықтым. Қой мен бұл барлығын аузын жабайын деп сөйтіп өзіңіз қолға түсірдік. Сіз енді бұйырып қойыңыз. Үйге алып келді. Иә, оқиғаңызды айтсаңыз, қандай сезімде болдыңыз алғашқы рет? Бір көп әңгіме бұл. Енді мен сол кездерде жаспын, өлең айтамын. Содан бір құрбым бар еді класстас, соның жолдасы келді маған үйге. Сосын маған айтты, Ләззат, бір служак дейді ғой, служагым үйленеді, соның қызына көмектесші Жеңістен, алып шығайық қызды деп. Жарайды деп, ол кезде жаспыз ғой, жаңағы жігіттің соңынан шықтым, сосын бір үйге кірдік, бір үйге кірсек, бір қыз шай қойып берді, бізге шай қойып сөйтіп жүр жаңағы. Содан жаңағы жігіт екеуі үйленетін сияқты, содан шай іштік. Шай іштік, сосын мен айтамыз, қыз көніп тұрған сияқты деп ем, жоқ, қыз көніп тұрған жоқ, Ләззат, қалада автобус тұр, сонымен бір манадыр деген жерге дейін жеткізейікші, сосын сені қайтып әкеліп тастаймыз, сол жерден пойызға мінгізіп жібереміз деп. Енді былай қарасам, қыз көніп тұр, сосын мен арасында айтып қоямын, сен жүресің бе кім мен десем, ол айтады жүремін мен деп. Ойбай, онда жарайды деп айтпаймын, жаңағы қызды алып қашып барамыз, ол қызды алып қашып барамын деп ойлап тұрмын мен. Өзіңіз құрбан. Содан жаңағы автобусқа міндік, мінсем, ол да мінді, кішкене қабағын түйіп, сосын жаңағы екеуі қатты сөйлеспейді, мына екеуі неге суық деп. Сосын мен өлең айтамын, өлең айтып келетім, сосын жаңағы бақыт айтады, қазір манадырға жеткеннен кейін сені әкеліп тастаймыз деп, иә жарайды деп. Сосын біраз қарасам, енді әжептәуір жер жоқ қаппыз, сосын мен айтамын, мен өтіп кетті қой манадырдан деп. Ол айтады, мына қыз көнбей келе жатыр, жанарқаға дейін жеткізейікші, сен өлеңді айта бер дейді да алға қарай кетіп қалады жаңағы автобустың ішінен. Сонда мен өлеңді айтамын, қызықты әңгімелер айтамын, анекдот айтамын, жаңағы қызды алдап келемін мен. Содан қарасақ, бір дружба деген жер бар жақындағанда жанарқаға, сол жерге қаппыз. Сосын мен айтамын, сендер неге ақылдасып жүрсіңдер, мен де естиін деп жаңағы неге бардым. Алдына барсам, 2-3 жігіт тығылып жатыр. Мен сразу білдім уже өтірік екенін. Айқайладым, тоқтатыңыз, тоқтатыңыз, тоқтатыңыз автобусты деп. Содан тоқтамайды автобус. Содан кім мені алып қашып кеткен, кім көріндеші қаны, мен уже сразу өзімді білдім. Содан бір кезде шықты мырза мен деп. Масқара мен түспеймін.
түспейін де түспейін жаңағы былай алдайын. Мен бір концертке қатысам деп, сол кезде бір сақозын концерт, Жеңіс сақозын күні өзі. Бір Жеңістен концерт бар, соған қатысамын керек менің. Содан кейін келейік, сосын танысайық, жүрейік деп қоям бұл. Жоқ. Алдаватсыз. Жоқ, мен сені жақсы көрем деп. Үйге бір қарауыл төменске тұрады жаңағы жақын. Сәлден кейін үйге келдік. Бәрі шулап мініп жатыр. Мен айтамын, көнбеймін, мен көнбеймін. Жоқ, мен бәрін соттатамын деп жатырмын. Сол кезде ана автобустағы шофер де білмейді екен. Ол кісі айтады, ойбай, менің 5 балам бар, сендер кімді алып қашып келесіңдер деп. Ол да ана кісіні жаңағы қызды алып қашып келдім деп ойлаған ғой. Мен өлең айтып келемін жаңағы. Ол да қорқып, содан ұшу, бәрі келіп маған жалына, жоқ деп ешкімді танымаймын жаңағы жерде. Отырмын, күзгі марттың 31-і. Қар еріп жатыр ма? Суық, автобус ашық болған, өзім қатып тоңдым, таң болып қалды. Содан ешкімді танымаймын, ешкімді жолатпай отырмын. Арасында мырзаны шақырып алып, алдаймын мырза, көнбейді. Сөйтіп отқанда бір кісі келді таныс, менің әкеммен бірге жұмыс істеген. Сөйтсем, бұл кісінің құдасы екен. Сол кісі сол үйде екен. Сол ағатай кірді, кіріп еді. Мен ол кісіге жабыстым, ағатай, ойбай, мені құтқарыңыз, жақсы болды ғой сізді көргенім деп сол кісіге жабыстым. Ол кісі айтады, айналайын балам, сен Қанат пен Сәкеннің баласысың, сен ақылды баласың деп жаңағы мені құшақтап әкетіп барады. Өзім тоңытпаған жаңа кісімен кетіп барамын, ол кісі айтады, осындай жақсы семья, жақсы жер деп. Үйге қалай кіргенімді білмеймін. Содан үйге кірдім, үйге кірсем шашу шашылып, адам деген қаптап жүреді. Иә, мен өзім таң қалдым, стол жасалып тұр. Содан үйге кірдім, біреуі етігімді шешіп жатыр, күз, біреуі киімдерімді шешіп жатыр, киімдерімді кигізіп, бәрі уже дайын болды. Енді Анасат ханым, мырзаны сіз сол кезде алғашқы рет автобустың ішінде көріп тұрсыз ғой? Жоқ, одан бұрын да көрген шығар. Кімді? Мырзаны. Мен мырзаны бірде бір көрмедім. Сол жаңағы автобустың ішінде көріп тұрсыз ғой? Мырза мені сыртымнан көріп жүрген. Мен бірде бір көрмедім. Ол айтады, мен бір тойда болдық, сен мені қалай көрмедің, мен көп байқамаппын, назар аудармаған тәрізді. Жақсы, біз қазір осы әңгімеге қайтып ораламыз. Шағын жарнама, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Қыздың келісімі болу керек, әке шешесінің келісімі болу керек және ата-аналарымен келісіп алып, ұзатып алған дұрыс деп ойлаймын. Қыз келісіп тұрса, апқа шығуға болады, ал келіспесе басқа варианттарды көреміз ғой. Қызды алып қашу деген қазір жоқ қой, бұрынғы замандағыдай. Қазір жастар өздері келісіп, келісімменен жүріп, сөйтіп барып, екі жақ келісіп барып, той ұзатып беретін болды көбінесе. Қалыптасқан қазіргі қоғамда, яғни алып қашуды бұрынғы біздің салт дәстүріміз деп ұғынады. Бірақ ол мүлде олай емес. Алып қашу деген ол адамның өзінің жеке құқығына таптау болып табылады. Менің еркімсіз алып қашсам, мен онда сотқа берер едім. Анаң қарап көрсең, алып қашсам бір әдемі қызды, онда ол бір жағынан жақсы болып есептеймін мен. Қарсы, енді әке шешесі қарсы болып тұр ғой, сол үшін алып қашасынан не істейсің? Мысалы, қыз бен жігіт екеуі келіскен болса, негізі бар ғой, егер қыздың жағдайы болмаған кезде алып қашу деген. Ондай болса, бұл өте басқа әңгіме әрине, ал егер қыздың қалауынсыз болса, ол дұрыс емес деп санаймын. Апалар жатып алады дейді жолдан, оны аттап кетсең жаңағы, жолың болмай кетеді ары қарай, бақытсыз боласың дейді. Енді көбі соған келіп тоқтап қалады дейді, білмедім өзім басымнан өтпегеннен кейін жаңағы. Ондайға ойламаған, бірақ та мен алып қашса күйеуге шықпаймын деп ойлаймын. Жағдайым жетпейді, сені ұзатып жібере алмаймын енді қызым. Адамыңмен сөйлес, алып қашуға рұқсат етейік деп алдын ала келісім болса, онда ол рұқсат. Алып қашып, алдап, ондай қинап, сонда егіл-тегіл қылып жылату орынсыз сияқты. Әр зат енді әдемі өз ретімен іске асырылуы керек сияқты. Бұрын соңды болды, енді қазір ондайға жол берілмеу керек сияқты. Арнамызға жаңадан қосылып жатқан көрермендерімізге армысыздар дейміз. Тікелей эфирде Шаңырақ бағдарламасы, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Иә, сіздердің бағдарламаларыңыз көріп, мен өзімнің басымнан өткен осы алып қашу туралы жағдайымды басқаларға енді ақыл ретінде, өнінген өзімнің пікірімді қосып айтайын деп сіздерге хабарласып тұрғанмын. Жақсы, тыңдап отырмыз. Иә, мен енді өзім жолдасым екеміз бір рет қана кездестік, біз әлеуметтік желіде танысқанбыз. Сосын бір рет кездестік, бір бірімізге ұнадық, бірақ менің әке шешем менің отбасым қосылған жоқ жігітке.
Сосын енді қосылмай қойды, бір жылдай жүрдік күтіп, сонан кейін жолдасым алып қашып кетейін, сосын қосылар деп. Сосын алып қашып кетті, қазір өте бақыттымыз. Бір рет көрсек те, мен ол баланың ең бастысы оның имандылығына, адамгершілігіне бір қарағаннан белгілі ғой енді адамның. Соны бойынан байқадым. Содан кейін мен өзімнің бақытты болатынына көзім жеткеннен кейін алып қашып кетуге рұқсатымды бердім. Солай біз үйлендік. Әкесімде қосылды артынан. Қазір үш баланың ата-анасымыз, бақыттымыз. Енді мен осы алып қашу тақырыбына өзім қосыламын. Енді қыз бен жігіт ұнап жатса. Бір-бірін танысып, білісіп жатса дейсіз ғой. Ау? Бір-бірін білісіп, танысып жатса қолдаймын деп тұрсыз ғой сіз. Жақсы, құрметті көрермен, айтқан пікіріңізге. Мен енді мырза қойғым кеп тұр сізге. Операцияны, алып қашу операцияны кіммен бірге жоспарладыңыз? Енді... Кімнің бастапқы идеясы болды? Апаның ба? Басында осы бабушканы енді... Апайыптығы алып қашу керек? Басқа вықыт жоқ қой енді. Мен құлағыма тегінеген енді осы бала дегенен кейін бабушканың несін арманың орынды құр. Сосын шықтым, сосын план құрдым осылай үйде жатып. Жайығына. Сыздым дейсіз ғой? Сыздым, әдің өдей. Қанша досыңыз көмектесті? Енді дос деген көп. Достар жетеді енді. Қолдап жүрді. Құдайға шүкір. Бәрі қолдайды. Ішінде сол екі жігіт бар. Сол мен біреуі ләзеттің кластасы болды ма. Бұнда жақсы бір не болатын. Сол көрші отырды. Сол арқылы соны үйден алып шықсаң болды, маған машинеге кіргізсең болып дедім ғой енді. Содан план құрдың жолдасының әйелін негізі екі үйленген. Оны жаңа қыз қылып, сені алып қашамыз деп оны келістіріп. Сөйтіп ләзетті солай әкеп, ақыры қолға түсірдік қойынды, үйтіп бейтіп. Ақыры көнді дейсі қой. Көнді. Өзіңіз жаңа айтып қалдыңыз, мен автобуста бір көргенен құлады деп. Е, құлады қо. Құлағаннан үйге келіп келісім берді дейсі қой. Алла, енді бұның бәрі бұйрық қойынды. Бұл Алланың несі қойынды бәрі. Жаңа бәрі ыңғайын келтіріп отырған. Автобус. Жай машин емес. Жай машин емес, осы біліп қоятын еді, иә? Соң айтам. Автобуспен алып қашқаныңыз негізі дұрыс болды. Қазір бақытты отбасы болып отырсыздар, үлгілі отбасы болып отырсыздар. Ләззат ханым. Үш баламыз бар. Иә, алғашқы әніңіз қандай орындауда болды? Апаның ұнатып қалған әні. Апаны мен өзім келгеннен кейін сол әулетті жерге келгенімді сездім. Тәтемді жақсы көрдім, бір көргеннен. Тәтем бірінші ұнады маған. Сосын семьялары ұнады. Бұл кісі 9 баласы бар. Бұл кісі 37 жасында жесір қалған. Өз дағдарын айтты маған. Осындай мен көрмегенім жоқ осылай. Семьяң жылатпа, балама қосыл деп. Сол көп нәрсені тыңдадым, қарадым жан-жағыма. Сол әулетке келін болайын деп шештім, бірақ та ол оңайға соққан жоқ, бірақ қиыншылық болды. Реніш болды, бәрібір де болады ғой неше түрлі өмірде. Бірақ мен ерке келін болдым. Мырза мен ренішіп жатса, бір қайнағам бар үлкені, әтей. Қазір Қарағандыда тұрады, сол әтайыма рахметімді айтамын, ол келетті, бұны орнына қойып береді маған. Көмектесті көп адам, семья болып. Осын сөзін сөйлейміз ғой енді. Сөзімді сөйледі, сол дәнекер менде көп. Одан кейін осы 91 жылы айдан деген қызым бар. Қазір содан немере көріп отырмыз, қызым ұзаттым. Сол қыз дүниеге келгеннен кейін сол еркелігім басылды. Содан тәтем бізді үйлендіртті, бөлек шығарды, семья құру керек, үй керек, үй алу керек, ол қиын заман болды ғой 90-шы жыл, 91-шы жылдары. Сондай өміріміз жалғаса берді. Мен өкінбеймін, жақсы семьяға келін болып түстім. Және де бұл тағдыр ғой. Анау артта бір өкпе, неше түрлі сүрініп құлаған кездеріміз болды. Енді біз артқа қарамай алға деп
жүріп келеміз енді. Алға ғана қараймыз, ол өткен өмірді қайталамайық. Қаншама қиыншылық болды, жоқшылық болды. Енді мен тәтеме ырзамын. Тәтем бізге жақсы тәлім тәрбие берді. Өзім шешем жоқ, жетіммін. Тәтемді көріп ұнаттым. Ананың мейірімі. Ана. Иә, сол тәтемді көрмесек тұра алмаймыз. Түзу жолмен жүр деп. Тәтемнің 5 келіні бар. Сол кісілер айтады, сіздің келініңіздің қайсын жақсы көресіз деп. Тәтем никогда бөліп жарған емес. Келінінің осалы жоқ, келіндерінің бәрі жақсы деп. Бәрі жақсы. Сол 5 келін, 4 күйеу баласы бар. Өзі 84 жаста. 29 немересі бар. 31 шөбересі бар. Әмин, әмин. Тәтем, рахмет. Ләззат ханым, енді Айнұр ханым, көріп отырсыз ғой. Алланың бергені. Көрінгеннен кейін бақытты болып кетті деп. Сіздің пікіріңіз қандай, ары қарай өзгерген жоқ па? Енді менің ойымша, бұрынғы адамдар өзі солай келеді ғой. Ата-анасының айтқан тілімен, енді сізге жақсы отбасы бұйырып тұр ғой. Сіздің тағдырыңыз мүмкін сондай болып тұрған шығар, бірақ енді мен келісе алмаймын. Қазіргі кезде ондай алып қашу, танымай, білмей, көрмей. Ол енді мен келісе алмаймын бәрібір. Ой, түскен жоқ па? Көнсем, бақытты болып кетер ме едім осы кісілер сияқты бәлкім деп. Ондай ой келген жоқ па? Осы кісілердің оқиғасын тыңдап отырып. Мен қалай ойласам да келісе алмайды екенше. Өйткені өзің сабырлы болсаң, бәрі болатын еді. Мен ойлаймын, сабырлы болған жақсы. Үйленіп, жүріп, қосылып та ренішті көтере алмайтын адамдар болады. Сабырлы болу керек. Ол өмірде неше түрлі сынақ болады. Сынақтың бәрінен өтеді негізі. Әр адам өтеді. Сол кезде сабырлы болу керек, сәл шыдау керек қиындыққа. Сол кезде өмір түзеледі. Ләззат ханым, мен сіздің жүрегіңіз қалады ғой, жаңада аға айтып кетті, автобусты көрген кезде жүрегі бірден қалады, мен құлады деп жатты ғой. Құрметті көрермендер, біз шағын жарнамаға үзілеміз, арнамыздан алыстамаңыздар. Қыз алып қашу дәстүр ме, жоқ әлде үрдіс пе? Менің ойымша үрдіс, себебі ертеде бірін-бірі ұнатып тұрса да, той жасап, қалың мал беруге шамасы келмеген екі тарап келісіп, алып қашатын болып уағдаласқан, яғни бұл қоғамның қажеттілігінен туындаған үрдіс. Студияға келетін келесі қонағымыздың пікірі қандай екен? Менің ойымен келсе ме, сұрап білейік. Ортамызда Нұрғиса Мырза. Нұрғиса, қош келдіңіз. Қош көрдік. Сәлеметсіздер ме? Өтілетіңіз мұнда? Ассаламу алейкум. Уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Жайғасыңыз. Біздің тақырыпқа байланысты көбінесе айтып жатырмыз, қыздар алып қашудың құрбаны болып жатады деп. Сіздің пікіріңізше? Бүгінгі негізгі тақырып құдды бір мен үшін жаратылғандай болып тұр. Өйткені бір қорқынышты түстей бір өмірімде өткен бір жағдайды мен айтып бергім келеді. Мен қызды алып қашу мәселесіне осы басымда өткен мәселеден кейін мүлде қарсымын. Не себепті? Себебі бір шама уақыттар бұрын, есімін айтпай қояйын, бір қызбен сөйлескен болатынбыз. Бір екі айдай сөйлесті, көңіл жарастырдық. Уақыт өте келе біз оны алып қашатын болып келістік. Ол алып қашуға келісті әрине. Алматының қызымын деді. Ата-анам Алматыда, бірақ Астанада осында оқимын, жұмыс жасаймын деді. Бірақ әке-шешесімен танысқан жоқ едік. Жасы нешеде еді, кешіріңіз? Жасын шамамен 21 жастарда ғой деймін. Сонымен ол алып қашуға келісті. Мен де қуаныштымын. Енді ол жерде мінездерін байқамадық па, көзіміз байлау болды ма, білмейміз енді анығы. Жалпы ол қызды алып қаштық үйге, қысқасы. Үйімізге келген уақыттан бастап, жеңгелердің қолына табыстырдық дедік, басқа дедік, сыртта жүрген кезде бір түсінбейтіндей бір дауыстарды байқалды үйден. Мені шақырды, ішке кірсем, жаңағы алып келген қызды мен танымайын, өзгеріп кеткен, ол қыз мені танымайын деп отыр. Мені қызық. Қалай танымайсың, осылай келісілді ғой, басқа ғой деп. Енді ана жерде өзімде жас болдым ол кезде. Мәселе түсініксіз болып жатыр деген сияқты. Алып қашып келген қызымыз мүлде менің жеңгелерімді алдын танитын еді біз алып қашпай тұрған кезде. Оны айтып жүргеніміз, үйдегілерге дайындалып жүргеніміз. Той деген сияқты, басқа деген сияқты, қалымал деген сияқты. Бәрін дайындап отқан жайымызда біздің үстімізден бір жай түскендей болды. Қыз мен танымаймын деді, жеңгелерім көп танитын жеңгелерімді де танымаймын деді. Мен сол кезде түсіндім, ол қыздың алдауына ұшырағанымызды. Яғни алаяқ болып шықты ол.
сіздің жаңағы айтып жатқан бұл алып қашу дәстүрі ме үрдіс пе дегеніңізді бұл жерде кәсіп деп айтар едім. Ол мәселеде енді сұрастыра келе біз байқадық, артынан қарадық деген сияқты іздестірдік. Бұлар сондай бір кәсіптік топ дейміз ба, қылмыстық топ дейміз ба, олар біздің үстімізден арыз жазатын болды. Мені келісімсіз алып қашты деді, үстімізден арыз ұйымдастырды қысқасы. Мен де аң-таң, үйдегілер де аң-таң, кімді алып келдік, қалай алып келдік, біз түсінбейміз өзіміз. Басыңыздан жай түскенде кәдімгі? Әрине, өзім жас, өзім әлі өмірге деген енді қанат қақтым ба деп жатқан кезде мынандай жағдай болып жатса, адам оны түсінбей қалады екен өмірде. Ал қалай шештіңіз енді бұны? Бұның сұраған жаңағы тойға деп отқан, жалпы қалыңмалға деп отқан ақшамызды келісу арқылы олардың кәсібін дөңгелету дейміз бе, ары қарай енді олар келісім берген жоқпын, бұл мен танымаймын, алып қашып кетті, көнген жоқпын десе, біздің үстімізден қылмыстық іс қозғалайын деп тұр. Ол біздің заңда да бар. Ал бірақ біз оны үйге алып келетін кезде мүлде басқаша келісіммен келген адам. Ақшасын бердік біз. Қанша сома екенін айта алмаймын, бірақ біз оларды аузын жабу үшін дейміз ба, беретін беріп, іс түспесін деп. Иә, іс қозғалмасын дедік ортада. Мен шүкір деп қуанып құтылғаныма арада біраз уақыт өзіме келе алмай жүрдім. Әкешем де түсінбеді енді бұл жерде. Қорқып қалған шығарсыз. Қорқып қалдық. Бірақ қазір бәрі өтті, кетті, Аллаға шүкір. Қанша уақыт болды қазір өткеніне? Бір жыл, бір жарым жылдан аса уақыт, екі жылға таяп қалды. Бірақ қазір өзім қайтадан отбасын құрдым. Қазір бақытты өмір сүріп жатырмыз. Алып қашуға басы жоқ, мүлде жоламадым енді. Сырға салып. Әрине, сырға салу, ол күйеу бала болып түсіп барып, алдынан өту, әкешінен өту, иә, тәтті шай деген қазақта жақсы бір дәстүр бар, үрдіс бар дейміз. Тәтті шайына барып, үйдегілер келісіп, ата-анасын көріп, келісті былайша айтқан кезде екі жақ бір-бірін танитын түсті, жан-жақтан сұрастыра, енді ауыз күйген үрлеп ішеді ғой бұл жерде. Осы мәселеде солай сырға түсіп, ұзатып алып келіп, қазақтың салт-дәстүрімен бет ашар беріп, үлкен тойымыз жасаған жайымыз бар. Жақсы, сөзіңіз аузыңызда, қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Сіздердің бағдарламаларыңызды көріп отырып, пікір қосайын деген едім. Негізі бүгінгі көтеріліп отырған тақырыпқа қатысты менің де басымнан оқиға өткен. Негізі осы алып қашу менің өмірімді ойран етті десе де болады. Айтып берсем бола ма? Мен де бір оқиғамен. Әрине болады. Айтып кетсеңіз болады. Негізі мен ол жоғары оқу бітіргеннен кейін қазақ тілі әдебиеті мамандығы бойынша мұғалім болып жұмыс істеп жүрдім. Енді әке шешеме қалай болса да енді оқытты тоқытты көмегімді берейін деп жұмысымды істеп жүрген болатын. Содан бір күні енді кездесіп жүрген жігітім болды, ол да шамалы тоса тұр, уақыт бер деген соң екеміз күткенбіз тойды. Қаражатқа байланысты күттіңіз? Қаражатқа байланысты, иә. Екеміз бір екі жылдай кездесіп жүрдік, бірақ бір күні үйден сабақтан сабақ беріп қайтып бара жатқан кезімде бейтаныс бір жігіт, танымаймын тіпті, ол кісінің қайдан екенін, кім екенін алып қашып кеткенін жай бар. Енді оны мен сөзбен айтып жеткізе алмаймын қазір қалай болған, бірақ үйіне алып келген кездегі мынау үлкендер жағының үлкен есіктің алдында жатып алып, қанша жыласам да жасым тосылғанына қарамастан мені әбден қинап арпалысып жатсам да бәрі жабылып мені алып қалды. Енді ол кезде балалық бар деген сияқты сыртымнан қамап кететін, ұялы телефонымды тартып алатын, шығам деп қаншама ұмтылдым, иығымнан басып кедей теріп арпалысатын кезде болды. Қанша уақыт арпалыстыңыз, кешіріңіз? Мен бір аптадай арпалысқан шығармын, кетемді кетем деп. Бірақ енді кейін бір кісілер айтты, үлкендер, енді үйге барсаң қарабет боласың, атаның ұрсат, көпшіліктің алдына қалай шығасың, сені алып қашып кетті, оның да келісіміңді бергенің дұрыс, ақылға кел деп. Сонымен келістім, бірақ тойымыз болған жоқ. Бірақ келесі күні енді беташар дейміз ғой, беташар жасап сөйлемен келін болып түстім сол үйдің басына. Сау өлетке келін болдыңыз, болуға көндіңіз? Иә, амалдың жоғынан енді. Солай тұрдық, енді мен негізі келген қызым арманы ақ көлек кию ғой, ақ көлек кию, той жасау дегендей. Ондай арманның бәрі далада қалды десем де болады, арман болып қалды.
жігітім өзі далада қалды. Сол кісілермен тұрып жаттым. Енді әке шешем де енді үндемей сол көнген сияқты болды. Сөйтіп жүргенде аяғым ауыр болды. Енді уақыт өте келе ол үйге үйренгеннен кейін олар менің тұрсаң опақ, отырсаң сопақ дейді ғой. Солай тиісе бастады. Күйеуім де қараңғы адам екендігін түсіндім. Енді танымайтын кісі мал мен үйдің қораның ортасында жүретін адам. Ал мен болсам қанша жерде оқығам, жоғары оқу білімім бар, сыртқа шығып жұмыс істегім келді, ал олар маған жұмыс істетпеді деген сияқты. Тек үйдің жұмысымен, шаруасымен жүрдіңіз. Сонымен шыдап мен жүрдім, енді менің басыма біткен тағдырым осы шығар деп. Әке шешем де анам да қолдап шыда-шыда, бала үшін шыда деп. Сөйтіп жүрген кезімде бір күні енді кейін уақыт өте келе күйеуім қол жұмсайтын болды, шыдамым таусылды. Сөйтіп алдым да бір күні алып, мен де қашып кеттім сол үйден, үйде ешкім жоқ кезде. Сосын үйіме барып тұрмайын деп, жиған терген ақшамды әке шешемнің қолдауымен бөлек шығып бөлек тұрдым. Күйеуім, ата-енем келіп қосыл, қайтып қосыл деп шақырды, бірақ мен барған жоқпын. Менің айтайын дегенім, өйтіп кейде үлкендер осындай қиын жағдайды алып қалар қылып жатады ғой жастарды. Алып қашып келген қызды. Осындай кезде қалмау керек. Осындай бір ғана қателік үлкен өмірге бүкіл өміріңді сарп етеді. Қазір енді менің 4 жасар ұлым бар. Бірақ жалғыз бастымын, күйеуіммен қосылған жоқпын. Ол отбасым тіпті менің деңгейімдегі адамдар емес деп айта аламын. Осылай өмірім өтіп жатыр, бірақ бәрі басқаша болу керек еді деген іште бір өкініш болып тұрады. Осыны айтқым келген. Қалмау керек, қандай жағдай болса да. Қазір заң бар дегендей, бұрын біз білмедік оның жағын. Қазір кез келген қыздың құқығын қорғай алады. Қандай жағдай болса да. Біздің құрметті көрермен Айнұр ханымның басынан өткен, бірақ Айнұр ханым келіспей бірден кетіп қалды. Осындай жағдайда Айнұр ханым бірден дұрыс шешім қабылдадым дейді. Әрине, дұрыс шешім қабылдау тек өзінен, құрметті көрермендер, біз ары қарай сұхбатымызды жалғастырамыз, бірақ та шағын жарнамадан кейін. Қыз алып қашу ежелден бар. Ертеректе жігіттің қалың малға құны жетпегенде қыз сүйген қызын алып қашатын болған. Бүгінде алып қашу келісіммен жүзеге асады. Біз бүгін әлеуметтік эксперимент жасап көрмекшіміз. Алып қашуға қоғамның көзқарасы қандай? Бірге білейік. Жігіттер, қалай дайынбыз ба? Дайынбыз. Ендеше сәттілік, мен сіздердің сырттарыңыздан бақылап тұрамын. Қандас, қандас, ма көшен білесі? Мен мына жерде көшен бақ. Әлеуметтік эксперимент болатын, қыздың жағдайы қалай болып жатыр. Мен қазір өзімде қорқып тұрмын. Қазір барып оның қал жағдайын білейік, қандай күйде екен. Кешіріңіз, бұл әлеуметтік эксперимент болатын. Жібер. Кешіріңіз, сендер қандай? Сендердің адам өмірімен осылай ойнауға болады. Бұл әлеуметтік эксперимент болатын, кешірім өтінеміз. Кешіріңіз.
Біздің тілшілеріміз осындай тәжірибе жасап көрді. Нәтижесінде өздеріңіз де байқап отырсыздар. Ал қазір келесі қонақты таныстырайын. Ортамызда заңгер Бекнұр Тұрсынбайұлы және белгілі радио жүргізушісі Майра Төлепберген. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер ме? Қош көрдік. Біздің студияға қош келдіңіздер. Жайғасыңыздар. Сәлеметсіз. Виктор Мұрза. Сізге бірінші сұрақ қойсам, қыз ұрлау қылмысқа жата ма? Міндетті түрде. Қазіргі таңда. Міндетті түрде ол қылмысқа жатады. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 125-ші бабы бар. Сол бойынша осы қылмыстық әрекетте сараланады. Яғни ашықтан ашық немесе жасырын түрде бір жерден заңға қайшы әрекетті бір жерінен, яғни жәбірленушінің тұрған бір жерінен басқа бір жерге оны жеткізіп, тасымалдап, заңға қайшы әрекеттер жасайтын болса, ол міндетті түрде ол қылмыс болып есептеледі. Қандай жаза қолданылады? Бұл жерде жазаның ауырлығына байланысты, егер бір адам болса, 3 жылдан 7 жылға дейін, немесе 4 жылдан 7 жылға дейін. Енді баршаңыздар білесіздер, жаңа роликте көріп жатырмыз ғой. Бірнеше адамның қатысуымен болып жатыр. Сондықтан бұл жерде сұрақ туындайтын сұрақ, қыз алып қашуға жасаған әрекеттердің алдын ала адамдардың өз алдына мысалы үшін қойған талаптары бар, ымыраласуы бар, келісім бар, соған қатысты бағытталған әрекеттер. Бұл жөнінде мысалы үшін топ бойынша, екінші бап бойынша жауапкершілікке тартылады. Яғни оның жауапкершілігі де жоғары. Сосын жаңағыда қарап отырмын, телефон, ұялы телефондарын алып алды. Яғни еріксіз біреудің мүлкін алған үшін ол үшін де бап бар, ол ашықтан тонау болып есептеледі. Тағы да бір белгі көріп тұрмын, мысалы үшін денсаулық жағдайына жарақат келетін болса, жеңіл түрде болсын, мысалы үшін болған мәселе эксперименттен кейін, егер мысалы үшін денсаулығына қандай да ауыр зияндар келетін болса, ол үшін де жауапкершілік бар. Мысалы үшін роликтің өзінен 3 қылмысты белгілерімен көріп отырмын. Бекнұр Мұрза, енді жаңа Нұрғиса Мұрзаның басынан өткен оқиға жайлы естідіңіз ғой, иә? Алаяқтарға хабардар ұрынып қалыпты. Бұл кісі басына іс қозғалмасын деп сол бойы шешіп өздеріне қаражатын берген. Ондай адамдарды қалай, ондай қылмыстық топты қалай анықтауға болады? Және де осында құрбан болып жатқан жігіттер хабарласып жатса, міндетті түрде көмектесесіздер ғой. Әрине біздер көмектесеміз. Кез келген адамда әрдайым телефон қоңырау шалғаннан кейін біздер өздерімізге тиесілі міндеттілікті жүктегеннен кейін заңгер ретінде біздер адал қызмет етіп көмектесуге тиіспіз. Ал енді мына бауырымыздың жағдайына, басында болған жағдайына келетін болса, яғни егер де қыз сондай әрекетке барды ма, яғни ол алдын ала дайындалған болғасы. Алдын ала дайындап, сол ниетпен келген болғасы. Яғни ол күнделікті табыс көзі болып есептеледі. Ол міндетті түрде бұл бауыр мағар жазбаса да, ол басқа жерін тағы бір жерден шығады. Міндетті түрде шыққаннан кейін құқық қорғау органдарында ол мәселе қаралады, қозғалады. Сол кезден бастап сол жаңағы сезікті қыздың басқа да қылмыстары қатысы бар ма жоқ деп құқық қорғау органдары анықтайды. Сол жағынан мысалы үшін егер де анықталып жауапкершілікке тартылатын болса, бауырыма берер кеңесім, сол мекемеге мысалы үшін бәрі біз ол бір күн емес, бір күн анық ашылады ол оқиғаны, ашылады. Қоғамда сондай жағдайлар болады, мысалы үшін кенеттен пайда болған жағдай міндетті түрде ол ашылады. Сонда ашылған кезде ар жазып, мысалы үшін сол мекемеге құқық қорғау органында сізге қатысты, мысалы үшін біріншіден материалдық шығын келді, солай емес пе? Моральдық шығын келді. Сол арқылы азамат қылмыстық жүргізу сатысында сізді азаматтық жауапкер ретінде танып, содан кейін сол жаңағы шыққан шығынды сіз анап, қыз егер нақты сезіктілігі және оның мысалы үшін сол қылмысқа қатыстылығы бар екенді соттың шешімімен танылатын болса, соның бәрін сіз өндіре аласыз. Бұндай мәселеде сұрақ қоя кетсем, бұндай мәселені қалай анықтасақ, және сіз менің орнымда болсаңыз, қандай мәселелерді қозғар едіңіз, және қандай құзырлы органдарға сіз? Құқық қорғау органдары бар. Бұнымен ішкі істер органдары айналысады. Қыз қай жердікі мысалы үшін? Содан қосылайық. Бұл қыз негізі танысқан кезде Алматының тумасы болған. Алматының тумасы. Бірақ нақты мен де түбіне жетпей кеткен білмегендіктен
ол Алматыныкі ма, мынандай тірлік істегеннен кейін ол басқа жақтық ма, біз білмейміз. Сізде ақпараттар баршы, жеке куәлігі деген сияқты. Бірдеңе бар шығар. Жеке куәлігін мен алмадым, сонда. Енді егер жеке куәлігі болса, нақты мәлімет. 3 ай таныс болдық дедіңіз ғой. 2 ай шамасында, иә. 2 ай шамасында. Соң ойлаймын, 2 ай, 3 айдың шамасында мысалы көптеген нәрселерді білуге болады. Енді сізден бір кеңес болса да, өзіміз сияқты қаншама жастар бар осындай мәселеде алып қашып орынып жатқан, немесе осылай алданып жатқан деген сияқты. Осы нәрсе басқа біреудің басынан өткен қаламай, Марине. Сізден бір кеңес болса, осындай жағдайға ұшыраса, қай жерлерге, қандай мәселелермен хабарласқан дұрыс? Ең біріншіден, өз мақсатыңыз басыңыздан өткен мәселені арыз ретінде қылмыс қай жерде болды, мысалы қай аудандар бар, соны ішкі істер органдары барып жазасыз. Мысалы Алматы ауданында болды ма? Алматы ауданы ішкі істер органына барып жазасыз. Түсініктемеден анық толығымен жазып өтесіз. Сосын қасыңызда ата-аналарыңызды куәгерлеріңіз бар. Ол кенеттен пайда болған жағдай емес. Соларды сұрастырады да қылмыстық факті болған жағдай тіркеледі. Сонымен әрі қарай жұмыс жасайды. Ол базада тұрады. Дәл сонда сіздікіндей оқиға басқа жерде пайда болатын болса, ол қазір Қазақстан Республикасы дамып кеткені соншалықты база бір. Сіздің басыңызда болған нәрсе ол, мысалы үшін өздерінің есептеу жағы қызметкерлері бар. Тіркеледі, дәл сонда ұқсас жағдай бір жерде бар ма, ана екеуін саралайды. Сол жерде сезікті адам бір ма, соңғысы екі қылмыстық қос жүр. Енді сізге тағы да қоя кетсем, енді басқа өткеннен кейін қараңызшы. Мен ақша бермегенде олардың талап еткен, маған арыз түскен жағдайда қандай мәселелер қозғалатын еді және адам ұрлау бойынша. Адам ұрлау бойынша. Өйткені қыздың еркі жоқ па, қыздың келісімі жоқ па, ол адам ұрлау. Кейбір берді деп тұр ғой. Жоқ, егер мысалы үшін, мен күйетінем ғой, ол заңды түрде де мен күйетінем ғой, бәрібір ол егер ақша бермеген жағдайда талап еткен. Иә, әрине. Мысалы үшін кейбір қоғамда мына бауырларымыз дұрыс түсінбейді да. Мысалы үшін мынау адам ұрлау қылмысының тоқталуының өзі басып алған уақыттан бастап қылмыс тоқталады, бітті. Сен қасына барып, мысалы үшін күштеп оны көлікке отырғыздың ба, немесе басып алуға әрекет жасадың ба, содан бастап қылмыс тоқталған болып есептеледі. Егер әрекетінің жүзеге аспай қалса, ол қылмысқа оқталу болып есептеледі. Сондықтан міндет түрде бұл жерде қыздың жаңағыдай ерігі болу керек бұл жерде. Сол жағынан өйткені айтып жатады ғой, біздердің Қазақстан Республикасының ата заңымызда жазылған, біздердің ең қымбат қазынамыз адам, оның өмірі, құқықтары мен бостандықтары. Сол жағына заң жағынан қатты назар аударылған. Сол жағын кішкене. Нұрмырза, пікіріңізге рахмет. Майра ханым, алып қашу дәстүр ме, үрдіс пе, сіздің пікіріңіз қандай? Барлықтарыңызға қайырлы күн. Енді бұл тақырып қанша талқыланып жатса да, қаншама ток-шоуда неше түрлі мысалдар келтіріліп жатса да, бұл өзінің актуалдығын жоғалтқан тақырып емес қой. Сондықтан да бүгінгі міне бір сағаттың ішінде біз қаншама мысал көріп отырмыз, иә, бақытты болып кеткен адамдар бар, өзінің тағдырын алаңдаушылықпен бас қоспай өз еркімен кеткендер бар. Мінекей сіздің тағдырыңыз. Сондықтан да бұны бір жақты қарауға болмайды деп есептеймін. Мысалы, менің өзімнің бір мағына мысал келтірейін, иә, екі апта болған жоқ өзімнің жақын араласатын құрбымды алып қашып кетті өзінің сөйлесіп жүрген жігіті. Демек екеуінің арасында әдемі нату сезімі бар, әдемі бір махаббат болды ма болмады ма мен білмеймін, бірақ екеуі бір жылдан аса жаңағы сөйлесіп кездесіп жүрді, бірақ екеуінде батылдық болған жоқ. Ол жігіт үйленейік деп айтпады, қыз мен ал деп те айта алмайды, қазақтың қыздарының ұяңдығы оған жібермейді. Сосын не істейді? Достары себепкер болды, әдемі бір отырыстан кейін алыпты кетті. Бұл жерде алып қашу кейде сауапты іс болып саналады. Әсіресе мынандай қазақта керемет бір мақал бар, көн атыны менсінбей көк атыны іздеп кездестіре алмай жүрген кішкене эгоизмі басымдау қыздарды егер дәл осындай арада бір глаз алмаз деген бір өткір екеуінің болмысы, екеуінің мінезі әдемі үйлесім табады ау деген адам қосу жіберсе, ол әрине үлкен сауап, мысалы қыздарға, жігіттерге. Және алып қашу бұл жабайы да жабайы деп айтуға болмайды, бұл біріншіден қылмыс. Егер қыз бала келісім бермесе, танымаса, біліспесе, арада келісім шарт болмаса, бұл қылмыс. Жаңа Бектұр Мырза айтты, қылмысқа өзіне сай жазасы бар деді. Және тағы бір дүние бар, обал болады деген бар. Енді бір-бірін танымайтын адамдар қосылып жатқан кезде, тағдырлар жараспай жатса, мінездер келіспей жатса, махаббаттың өзі не? Махаббаттың өзі рухани
теңдік қой, тең-теңімен тезек қабымен деп бекер айтпайды. Сондықтан да енді теңдікте апа өзіңізде қосылатын шығарсыз, иә? Көлік алынбаса ол алынуы мүмкін, үй алынбаса ол алынуы да мүмкін, бірақ мына рухани кедейлік, рухани өзара үйлесімділік ешқашан болмайды. Сондықтан сана биігінде жолыққан, рухани биікте үндестік тапқан адамдар ғана кейін бақытты болып кете алады. Сондықтан обал болмау үшін мен ойлаймын, бір-бірін біліп, көріп, сүйіп, ғашық болып қосылған жандардың бақыты баянды болады. Тағы да бір мақал бар, ақылды қыз әкесінің малын шашып кетеді дейді, ақымақ қыз, ақымақ қыз шашып кетеді дейді, ақылды қыз қашып кетеді дейді, сондықтан да мысалдар өте-өте көп, сондықтан бір жақты қарауға болмайды. Ал негізі бұл біздің дәстүріміз емес, бұл ата-бабадан келе жатқан бір әдемі үрдіс деп айтуға болады. Әсіресе 80-90 жылдары бұл үрдіс бір керемет белең алған кезеңдер болды. Ол сол жылдардың жаңағы экономикасына да байланысты керемет дүниелер болды. Ал сырға салып ұзатқан әрине кім қаламайды оны. Сондықтан да барлық қыздарға бұйырсын. Рахмет Майра ханым, тақырыбымызды ашып түсіндіргеніңізге. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Тақырыпқа байланысты пікір айтасыз ба, сұрақ қоясыз ба? Мен Шымкент қаласына хабарласып тұрған едім. Мына тақырыпқа байланысты. Тыңдап отырмыз. Мені бір аралас жүрген жігіт алып қашып кеткен еді. Үлкен жігіт. Оны ағам деп аралас жүрген едім. Енді? Келістіңіз бе? Мен қалмай жылап таң атқанша арпалысып қалмадым. Жыладым. Әлім күшім жетпейді ау деп едім. Қалмадым. Біраз уақыт стрессте жүрдім, жыладым, уайымдадым. Өмірім қандай болады? Қайтып келген қыз жаман деп. Кейін біраз уақыт өткен кезде бір аралас жүрген баяғыда араласқан жігіт мен басқа жігіт алып қашып кетті. Демек, бірінші алып қашып кеткен жігіттен қарсы ол жерде қалмадым, мен қаламадым. Екінші рет алып қашып кетті, енді сонда қалдыңыз ба? Жоқ, ол жерде қалмадым, арпаласып еш жүрегім қаламады мені. Араласып жүрдім, араласып жүрген аға деп жүрген адам алып қашып кетті, ол кісіні вообще қаламадым. Таң атқанша арпалысып қалмайын деп. Екінші рет алып қашып кетті деп отырсыз. Екінші рет алып қашып кеткен кезде осы басқа жігіт алып қашып кетті. Көндіңіз бе? Сонда қалдыңыз ба? Көндім, Аллаға шүкір. Үш бала шағам бар, жақсы тұрып жатырмын. Ата енем өте керемет адамдар, қайнағам, қайнап кетерім өте жақсы. Ауылға барған едім, бұл жер ауылдың ауылында тұрып жатырмын мен қазір. Бірақ енді сізді қандай мәселе мазалайды? Мен айтайын дегенім, алып қашудың да жаңағы бір сездіреді, Құдайдың өзі сездіреді. Жүрегіңіз бірінші жігітке қаламады? Бірінші жігітті еш қаламады. Ол жүрегім вообще қалмайын деп. Ал екінші рет сіздің жүрегіңіз қалап, сол жерде қалып қалдыңыз. Енді қазір бақытты болып өмір сүріп жатсыз. Құрметті көрермендер, біз қазір видеоға зер салайық. Бұл видео барлық әлеуметтік желілерде тарап, танымал болған. Байқап тұрсаңыздар, қызды келісімсіз алып қашып үйге кіргізген. Бірақ көңісі келмеген қыздың жолын әжелер бөгеп кетіп қалуына жол бермей жатыр. Көрші қырғыз елінде дәл осында жағдайдан соң еріксіз келін болып түскен қыз бірнеше күннен соң өзіне қол салған. Мұндай жағдайлардан соң айырқалпақтылар ағайын алып қашу мәселесіне заңмен
қатаңдыққа бекіткен болатын. Біріккен ұлттар ұйымының жасаған арнайы зерттеу бойынша Орталық Азия елдеріндегі ауылдық жерде тіркелген некелердің 80% қалыңдық ұрлау арқылы қиылады екен. Ал әйелдер құқығын қорғау ұйымының дерегінше Қазақстанда жылына 5000 қыз алып қашу оқиғасында тіркелінген. Босағаға жатып алып жібермейтін үлкендердің ісі, еңіреген қыздың көз жасы елемей тағдырын ойламай сезімімен саныспайтын қоғамның жабайлығын білдірмей ме? Келесі студия қонағымыздан сұрайық. Майра ханым, бұл жабайлық деп ойлайсыз ба сіз? Енді әрине бұндай іс-әрекет адамның тағдырымен ойнауға болмайды. Танымаса, білмесе, бұған дейін арада келісім болмаса, дәл осылай басып алып кету, ол біріншіден моральдық тұрғыдан, психологиялық тұрғыдан, денсаулығына да өте үлкен стресс. Сондықтан да егер менмін деген ер азамат өзін құрметтейтін болса, өзін сыйлайтын болса, бір гүлімен ақ сол қыздың әдемі көңілін тауып алады деп мен ойлаймын. Дәл осындай жабайылыққа барудың арты өте көп мысалдар бар. Өте көп мысалы, қаншама кейіпкерлермен, қаншама тағдырлармен біз тілдесіп, радио эфирлерде отырамыз. Сол кезде де бала үшін көнеді, ар үшін көнеді, ақ орамалды сыйлайды, тіпті нан қойып қоятындар бар, соны аттағысы келмейді, тіпті құран қойып шошытатындар бар, қызды алып келіп алады да құранды аттасаң бақытсыз боласың деген сияқты мысалдарды да көріп жатырмыз. Сондықтан дәл осындай күштеп қалдыру қызды бақытты ете ме? Күштеп өзін ол қыз қалай сезінеді? Ал енді мынандай дүние бар, екеуі өзара келіседі, ұзатуға ата-анамның ақшасын шашқым келмейді дейді кейбір ақылды қыздар. Сондай кезде алып қашып әдемі құда-құдағи жарасымын тауып тойын жасап, сондай да дүние бар. Сондықтан да бұндай жабайылыққа қазақтың жігіттері жол бермесе екен деп мен ойлаймын. Алып қашты мейлі, көнді, әкесінен ұялды, қайтып келген қыз жаман деген сөзден ұялды, сондықтан қалып қалады. Бірақ оның тағдыры қандай болады? 5 жыл, 10 жыл, 15 жыл, 20 жылдан кейін де ажырасып кететіндер бар. А түптің түбінде қалай? Екеуі бір бірін сүйіп қосылмаған. Махаббат деген ол сана биігінде жолығу, рухани теңдік, бір бірін түсініскен адам ешқандай қиындыққа қарамай ғана бақытты бола алады. Ал енді бірі былай сөйлесе, бірі былай сөйлесе, бірі оқыған, бірі оқымаған, бірі А дейді, бірі Б дейді, ондай ол жерде үйлесімділік табу қиын. Майра ханымның пікірі түсінікті. Енді құрметті қонақтар, біз түйіндейтін болсақ, әрқайсыңыз бір ауыз сөзден түйіндесек, бізді көріп отқан құрметті жастар бар. Ләззат ханым, сізден бастасақ. Пікіріңізді білсек, түйіндесек. Естімедім. Ақырғы сөзімді айтшы дейді. Сіз айта салыңыз. Ақырғы сөзімді айтшы. Енді біз Аллаға шүкір, тәуба, семья болғаныма мақтан тұтам. Жақсы болып кеттік. Ең бірінші тәтемнің денсаулығы мықты болсын. Семья болғаннан кейін жолдас болады, дос болады, құда болады, жекжат болады, немереміз болып жатыр міне. Барлық отбасына жақсы семья тілеймін, жақсы отбасы тілеймін. Бәрі семья бақытты болсын, әр адам бақытты болуға лайық. Сол. Сіздің пікіріңізше жүрек қалауымен қалу керек дейсіз ғой, рахмет. Айнұр ханым. Менің ойымша әлемді құтқаратын махаббат пен мейірім. Сондықтан ешқандай да білмеген, көрмеген жерге менің ойымша әпкеміз айтып отыр ғой. Яғни жүректің қалауы рухани жақындық дейді ғой. Егер бұл кісілерді айтатын болсам, апа өзі қалаған. Келінін бұрыннан өзі танып, көріп, мен келін қылып аламын деп ниеттенген. Сондықтан кішкене рухани жақын болғандықтар содан шығар деп ойлаймын. Бірақ білмеймін, қазақтың жігіттері менің ойымша ондай ақымақтыққа бармаса екен. Жақсы, рахмет. Исламда алып қашу шариғатқа қайшы дейді. Адамның бостандығы мен құқығына қол сұғуға қатаң тыйым салынған. Неке мәселесінде қыз өзі шешім қабылдағаны ләзім. Тіпті әкесі де қызын тұрмысқа еріксіз беруге құқы жоқ. Олай болса, қыз алып қашпас бұрын болашақты бағамдап келісімін алған дұрыс. Әйел ердің жүрегі, ал ер адам оның тірегі. Бала өмірдің жалғасы, қариясы, ақылшы дәриясы. Міне дәл осындай шаңырақ киелі. Ал дәл қазір эфирде ақпарат, ұлттық арда қосулы болсын.